2020 жылы ел аумағында шетел азаматтарын тіркеуге қатысты заңнамаға өзгерістер енді. Елімізге келген шетел азаматтарының уақытша тұру туралы құжаттарын рәсімдеумен оларды қабылдау жеке және заңды тұлғаларға міндеттелді. Қабылдап алушы тұлға шетел азаматы туралы 3 күннің ішінде жергілікті көші-қон қызметін хабардар етуі тиіс. Пандемияға байланысты ел аумағында тіркеу мерзімі жарамсыз шетел азаматтары жауапқа тартылмайды. Атырау облысы полиция департаменті көші-қон қызметі басқармасымен жергілікті тұрғындарға қызмет көрсетуде қол жетімділікті, ашықтықты, жеделдікті қамтамасыз ету мақсатында қажетті шаралар қабылданды. Атырау облысы полиция департаментінің көші-қон қызметі басқармасымен жергілікті тұрғындарға қызмет көрсету қол жетімділікті, ашықтықты, жеделдікті қамтамасыз етуде қажетті шаралар қабылданып отыр. Қызмет алушылармен тікелей байланыс орнатылмаған қызметтердің басым көпшілігі бойынша іс-құжаттар халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы қабылданып, нәтижесі қызмет алушыларға сол орталық арқылы беріледі. Этникалық қазақтардың Қазақстан азаматтығын қабылдау тәртібін жеңілдету үшін дәйекті шаралар қабылдауда. 2021 жылға 1 қаңтардан бастап қандастарға бір мезгілде Қазақстанда тұрақты тұруға рұқсат алуға және Қазақстан азаматтығына қабылдауға құжаттар ұсыну мүмкіндігі заңды түрде енгізілді. Бұдан соң бір ай ішінде тұруға ықтияр хат дайындалды. Содан кейін ғана Қазақстан азаматтығына алдын ала құжат тапсыруға болады. Бұл 3 ай көлемінде қаралатын. Қазір барлық 3 кезең бір уақытта өтеді. Жыл басынан бері Қазақстан Республикасының азаматтығына 2935 отандасымыз осындай тәртіппен қабылданды. Қазіргі уақытта осы мысал бойынша қандастарға қандас куәлігін беруден бастап, азаматтыққа қабылдауға дейінгі жұмыстарға тартылған барлық мемлекеттік органдардың Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі, Сыртқы істер министрлігі, Ішкі істер министрлігі, Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі жергілікті атқарушы органдар жұмысының бірыңғай алгоритмі енгізілуде. Нәтижесінде олар тек халыққа қызмет көрсету орталығына бір рет жүгінетін болады. Құжаттар тізімі 2 есеге қысқарады. Барлық кезеңдердің өту мерзімі 90 күнді құрайды. Бұрынғы қарағанда қызмет көрсету орталығы көрсету жеңілдетілді. Кейбір келген халықтар кезекке тұрмай ақ, егер порттар арқылы бұрын қаулымен келген жағдайда ешқандай кезекке тұрмай, өздерінің құжаттарын 15 күнде, жұмыс күні 15 күнде ала алады. Және де құжаттану барысында ешқандай кедергі жоқ халыққа. Шетел азаматтары бізге тұрғылықты жерге пропискеге отырады. Вид на жительстве келген жағдайда ол кісілерге ешқандай кедергісі жоқ. Қолданыстағы заңға сай шетел азаматын қабылдап алушы тарап, оның келгені туралы 3 күннің ішінде ішкі істер органдарына хабарлау қажет. Жаңашылдыққа сай визалық және көші-қон порталына шетел азаматының келгені туралы электронды хабарлау тәртібі енгізілген. Шақырушы тарап жеке немесе заңды тұлға ғаламтор желісі арқылы полицияға хабар бере алады. Электронды цифрлы қолтаңбасы болса жеткілікті. Заңнамалар талаптарына сай қандастарымызға тапсыратын құжаттар да жеңілдетілген. Айгерім Айтмұхамбет, Алихан Хайдар, Жаңалық қызметі.